Көзқарақты, көкірегі ояу жұрт білет. Ғаламторда Википедия атты әлемдік әмбебап энциклопедия бар. Дүниежүзі халқы ең көп тұтынатын сайттардың қатарында 5-ші орында тұр. Тиісінше айына 400 миллион адам кіреді. Шартараптағы шетелдің 270 тілінде күнделікті керек жарақ мәліметті еш қиындықсыз әп-сәтте тауып алуға болады. Қытай қытайша, түрік түрікше, ағылшын ағылшынша, неміс немісше дегендей. Бүгінде ғаламның әр қиырында отырған жұмыр басты пенде білмегенін Википедиядан қарап, зерде толықтыратын болған әдет қалыптасты. Қазақ тілінің өрісі кеңейіп, интернетті игерген қазақы жұртшылықта біраз жылдан бері іздегенін Википедиядан алып жүр. Wikipedia Foundation қорының қамқоршылық кеңесінің төрағасы Тинг Чен мырза жыл аяғына дейін қазақ тіліндегі ақпаратты 200 мыңға жеткізу межесін айтты Айқын газетіне сұхбатында. Жөнделік. Көпшілік қолдар игі іске ұзағынан болсын деуден өзге айтар жоқ. Бірақ сіз бола ма? Санаға сақ журналистер әлемдік беделді мағлұматхананың қазақша қорынан көптен бері өрескел қателіктер кезіктіріп жүр. Қалайша жол берілген? Әлбина Әшімқызы зерттеп көрді. Күн санап қазақ тілінің аясы кеңейіп, ғаламдық тор интернетте қазақша сайрай бастады. Төл тілімізді Айдахар көршіміз Қытай елінде мойындап отыр бүгіндері. Бұған дәйек жуықта Қытайдың ең үлкен үкіметтік халық газетінің халық сайты қазақша кирилл әріпімен сайт ашты. Қытайдағы қандастарымызда атамекенде жүрген бізде бөркімізді аспанға лақтырып қуандық. Өйткені әлемде Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды Қытай қазақтары енді ана тілінде оқи алады. Бәлкім осыдан кейін қытайлықтардың қазақ тіліне деген қызығушылығы арта түсер деген дәме де бар. Ана тіліміз соңғы кездері әлемдегі ең ірі жобалар интернет сайттарын да бағындыруда. Солардың бірі Википедия. Дүние жүзіндегі ең көп таралған ашық энциклопедияның қазақ тілінде сөйлей бастағанына 5-6 жыл. Әлемнің 281 тілінде жұмыс істейтін Википедия энциклопедиясында 18 миллионнан астам мақала бар. Оның 3,5 миллионы ағылшын тілінде жазылған. Миллиондық межені бағындырған тағы 2 тарау неміс және француз тілдерінде. Орыс тіліндегі мақалалардың саны 700 мыңнан асқан. Алайда энциклопедияның қазақ бөлімі кенже қалып отыр. Қазақша мақалалардың саны енді ғана 50 мыңға жетті. Осы олқылықты жойып, қазақша Википедияның өресін өсіру үшін Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының қолдауымен жаңадан жоба іске қосылды. Көзделгені 1990-ның 16-сына дейін Википедиядағы қазақша мақалалардың санын 200 мыңға дейін жеткізу. Әрине, жылдың аяғына дейін 200 мың мақала салу оңай емес, бірақ бірден айтқым келетіндігі, ол 200 мың мақалаға жеткізіп, және осы бір межеге қол жеткізу ол мақсаттың өзі емес, ол тек осының төңірегінде адамдардың Википедияға жалпы қазақ тілінде интернетті дамытуға деген қызығушылығын ояту, өйткені Википедия сияқты жобалар адамдардың өздері араласпаса, оның төңірегінде қызығушы қауымдастық пайда болмаса, ол іске аспайды және алға баспайды. Айта кетерлігі, алғашқыда виртуалды қазақша энциклопедиясында 8 мың ғана мақала болған. Көптің күшімен Википедиядағы мағлұматтар күн санап көбеюде. Бұған энциклопедияға қарапайым пайдаланушылардың өздері мақала орналастыралуы үлкен сеп болды. Алайда мұның кемшін тұстары да жоқ емес. Өйткені мұндай құқықты теріс пиғылда пайдаланған кейбір юзерлер бұзақылыққа барып, жалған не дөрекі ақпаратты енгізетініне көзіміз жетті. Мәселен, ақын Олжас Сүлейменов туралы жазылған ақпараттың ішінде соңғы кездері қазақ тілінің қарқынды дамуына қарсы көзқарасымен қалың қазақ арасында сенімін жоғалтқан деп тайға таңба басқандай жазылған. Қалың қазақ атынан бәз біреудің қортынды шығарып, ол кісіге өз бағасын беріп жатқанына жол болсын. Әу баста тек ақпарат көзі мағлұматтар жиынтығы ретінде құрылған Википедияда мұндай олқылықтардың бар екенін жобаның құрылтайшылары өздері де мойындап отыр. Мен ойымша орынсыз, бірақ осы секілді сұрақтарды қоюшылар бізге өте көп. Егер сіз соны оқып, оның дұрыс емес екендігін білсеңіз, және оның қателігін растай алатын қолыңызда мәліметіңіз болса, емін-еркін Википедияға кіріп, соны жөндеуге болады ғой. Қате көрсең өзің түзе, мамандардың айтар осы. Алайда еріншек етігін киіп үлгергенше, пысық күнге киіп үлгереді демекші, жылпо салаяқ компьютер пайдаланушылардың соңынан теріс ақпаратты жойып жүруге қызу кірісетін ынталы азаматтар жоқтың қасы. Сондықтан Википедияға енгізілетін мәліметті сұрыптап, дұрысын сүзіп алып, бұрысын жөндеп отыратын арнайы бөлімше қажет.
Бұл қоғамдық саяси газеттің бөлім редакторы Әсия Бағдаулет қызының пікірі. Сөздің дұрыс жазылуы не ақпараттың дәлдігін білу үшін әдетте Википедияға жүгінетіндердің қатарында жоқ Әсия. Өйткені қазақша Википедияға сенімсіздікпен қарайды. Ондағы мақалалардың басымы әлемдік Википедияның талаптарына сай емес дейді ол. Мысалы, Алтынбек Қоразбаев деп іздесеңіз, шығатын ақпараттың ішінде ол кісінің әндерінің қатарында Сағымды кенен атамды дейді. Ал біз бәріміз білетінен Сағымды емес, Сағындым кенен атамды деп аталады. Немесе Қабдеш Жұмаділов деп іздесеңіз, ол кісінің шығармаларының арасында Соңғы кеш деген роман жүреді. А біз білеміз, ол кісіде Соңғы кеш емес, Соңғы көш деген роман бар. Біз білетін адамдар үшін біз оны қате ретінде қабылдап, дұрыс пайдаланамыз. Ал білмейтін адам, шеттен келген адам, немесе қазақ тілін жаңадан үйреніп жүрген адам солай қабылдайды да. Ең бастысы біз санын емес, сапасын қоғымыз керек. Егер де біз 200 мыңға жеткіземіз деп, әр ойдан қырдан ақпарат жинап бәрін сала беретін болсақ, ол 200 мыңға жеткенмен халық оған қарамайтын болады және сенбейтін болады. Айтпақшы, сан демекші, бір айда 30 күн бар екенін есептесек, жарты жылда 200 мың мақалаға жеткізу үшін Википедияға тәулік сайын 800-ден кем емес мағлұмат енгізілуі тиіс. Қазірдің өзінде Қазақша ашық энциклопедиясының мұрағаты күніне 1000 мақалаға көбейіп тұрады. Осы қарқыннан таймаса, Қазақстан тәуелсіздігінің 20 жылдығына 200 мың мақала деген айдармен өтіп жатқан жоба уақытында жүзеге аспақ. Бастысы, қазақша Википедия төл тіліміздің дамуы мен оның әлеуметтік рөлі артуына, энциклопедиялық білім қорының көбейіп, тілдің күнделікті қолданыс аясының кеңеюіне жағдай жасаса болғаны. Альбина Шыңғызы, Айзада Жаманқұлова, Советхан Жаги, Жасұлан Жақсай, Апта.кз.